Халық әскерінің әскери институтында жастар және армия мәселелері жайлы халықаралық ғылыми конференция өтіп жатыр. Бұл конференцияда Ресей Федерациясы, АҚШ Құрама Штаттары, Канада, Оңтүстік Корея, Франция мемлекеттерінің әскери елшілері қатысып жатыр. Бұл ғылыми практикалық конференция барысында қазіргі заманға өзекті мәселенің бірі — жастардың әскерге талпынысын арттыру және әскердегі проблемаларға жастардың көзімен қарау, ол мәселелерді шешуге ұсыныстар таңдау, сонымен қатар жастардың әскери салаға жүргізген ғылыми зерттеулеріне талдау жасалу. Конференция барысында мемлекеттер ғылыми тәжірибемен алмасып, болашақта ғылыми ынтымақ орнатуға шешім қабылдады.